Сәлем достар, қалайсыздар? Бүгін криминалист пен танысуға барамын. Бұл жұмыс туралы қазір бәрін білетін боламыз. Саламатсыз ба, Денис? Сәлеметсіз бе, Марина? Сізбен танысқа қызықты. Қош келдіңіз, рахмет. Денис. Марина был криминалистикалық есепке қою кабинеті. Осы жерде біз қылмыскерді есепке қоямыз. Денис, қазақ тілін қалай үйрендіңіз? Мен өзім Қарағанды облысының Шет ауданы деген ауылында дүниеге келдім. 1976 жылда. Сол Ақсойлыда орыс мектебінде оқыдым. Қазақтардың ортасында жүргем. Қазақ тілінде үйрендім. Мектепті бітіргенде Қарағанды қаласында техникалық университетіне оқуға түстім. Қазақ тілі жұмысыңызға қалай көмектеседі? Адамдармен сөйлесу, адамдарды түсінуге, көп тілді білсе, көп адамды түсінесін. Сіз детективтерді оқысыз ба? Иә, неше түрлі детектив туралы кітаптар оқыдым. Қазақша, орысша. Жұмыс барасында өзіңізде ерекше сақталған оқиға туралы айтып берсеңіз. Бір жұмыс болған, ұрлық бойынша. Жәбірленуші бір қыз болған Шымкенттен. Тек қана қазақша сөйлейтін, орысша білмейтін. Менің қасында екі әріптестер болған. Қазақтар, бірақ сол уақытта қазақша білмеген. Онда мен қазақша сұраған, сұрақтар қойып, сол кісінің атынан түсініктеме жазған. Көмектестім әріптестерге, бірақ сол жұмыс менің міндеттеріне жатпайды. Қылмыстық істі дәлелдейтін оқиғалар жиі бола ма? Қылмыскердің іздерін табу менің жұмысым. Мысалы, қылмыс болған жерде саусақтың ізі тапқан. Сол біздің дактилоскопиялық деректер базасының тексергенде өлтіруші шыққан. Содан кейін біздің офицерлер қылмыскерді ұсталған. Деректер базасынан саусақ ізінен иесін анықтау қанша уақытта алады? Жарым сағатта тексереді. Біздің облыстық базаны тексереді. Содан кейін керек болса түгел республиканың базасына тексереді. Чемоданыңызды көрсетіңізші? Жүріңіз. Мынау біздің криминалистикалық чемодан. Ішінде не бар? Көрсетейін сізге. Лупа. Саусақтың іздері, көру, табу. Бутылка не үшін қажет? Су болады. Мынау гипс. Аяқ киім іздерді слепок істеу үшін керек бізге. Техника қай жақта жасаған? Біздің криминалистикалық техникасы Америка Құрама Штаттарында жасалған. Мынандай... Скотч па? Скотч емес. Бұл дактилоскопиялық қабықша. Қолдың іздері осы қабықшаға ала салады. Тағады не бар? Кисть. Марабу қауырсының қылқалам. Америкадан? Иә, Америка Құрама Штаттарынан. Так. Бізге көмектеседі қолдың іздері табу және қолдың іздері тазартуға. Ашуға бола ма? Қалай жұмыс істейді? Қолдың іздері тазартады. Өте қызықты. Мұнда магнитті дактилоскопиялық қылқалар. Бұл дактилоскопиялы қынтақ. Мынау қара, ақ. Бұл не үшін? Қолдың іздері табуға. Бұл қалай жұмыс істеді, көрсетіңіз? Көріңіз. Вау! Қалай жұмыс істеді, сізге айта алмаймын. Өйткені құпия. Өте қызықты, тағы не көрсете аласыз? Біздің жұмыста жаңа бағыт бар. Адамның иісін анықтау. Қазір сізге көрсетейін. Мынау контейнер деген. Ішінде стерильдік мата бар. Оқиға болған жерде табылатын затты осы контейнерге саламыз. Сондан кейін, жарым сағаттан кейін. Иісі қалады. Ары қарай жұмбақ. Кешіңіз. Менде жеңіл сұрақ бар. Бұл мамандықты қайда оқытады? Біздің Қарағанды қаласының академиясында мамандарды оқытады. Что нужно, не знаю, какими знаниями обладать, чтобы стать криминалистом? Зейін және қызығушылық керек. Біздің мамандығымыз шығармашылық пен ғылыммен көбірек байланысты. Құнына неше рет шығасыз? Жағдай байланысты аса ауыр қылмыс болғанда шығамыз. Қазақ тілін қалай үйренуге болады? Кеңес беріңізші? Адамдармен қазақша сөйлеу керек. Практика. Қазақша өлеңдер тыңдау, қазақша кітаптарды оқу, қазақ тілінде кино көру. Денис Анысқаныма рахмет. Очень интересная у вас профессия. Рахмет, сау болыңыз.